Ақтөбе облысында үш тілде білім беру жүйесіне көшпес бұрын пән мұғалімдері арнайы дайындықтан өтеді. Бұрын қаланың санаулы мектебіне тәжірибе ретінде енгізілсе, енді ауыл мұғалімдері де ағылшын тілін үйренетін болады. Жаратылыстану мен математика пәнінің ұстаздары 2019 жылға дейін тегін оқытылады. Қазір облыста 1000-ға жуық мұғалім ағылшын тілін меңгеріп алған. Енді орыс тілді мектептерде жаратылыстану мен тарих пәндерін қазақ тілінде оқыту мәселесі көтеріліп отыр. Сол үшін мемлекеттік тілді тез меңгеруге мүмкіндік беретін әдістемелерді енгізілмек.